Арай, араға апта салып, тағы да бір ауылға сапарлап келіп қалдық. Біз бүгін Қармақшы ауданы Дүрөңғар ауылында қонақтамыз. Тамаша. Ассаламу алейкум, телеарнаның тұрақты телекөрермендері. Әдеттегідей өздеріңіздің сүйікті де сүйкімді жүргізушілеріңіз, оның әсіресе мен біреуі, Дәулетхан және Арайлым. Арайлым. Екеуміз Дүрөңғар ауылына келдік. Дүрөңғар ауылы жалпы 2000-нан аса халқы бар. Үлкен ауылдың өңіріміздегі бірі. Және ауылдың сыртынан біз байқадық, бірнеше шаруа қожалықтары бар, өркендеп дамып жатқан ауыл деп айта аламыз. Тамаша. Сондықтан да осының барлығына бірге қазір бағдарлама барысында сізбен біз куәгерлік ететін боламыз. Сонымен қатар, әдеттегідей осы ауылға келгеннен кейін өзіміздің атымыздан да тосын сый тастап кетеміз. Сонымен қатар, арнайы миссиямыз бар, онда ол айтылады. Иә, айырмашы саймыз. Иә. Қармақшы ауданы өздеріңіз білесіздер. Сыр өңірінде ең шоқтығы биік аудандардың бірі. Бұл жерде өнерлі аудан. Қазақтың дәстүрлі өнері, дәстүрлі жыр өнерін әлі күнге дейін шырағын сөндірмей келе жатқан үлкен ауданның бірі, соның бірі Дүрөңғар. Дүрөңғарға сапарлайық. Қымбатты көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Қармақшы ауданы Дүрөңғар ауылы. Негізі 1950 жылы қаланған елді мекенде 2000-нан аса халық өмір сүреді. Кезінде өңіріміздің бірқатар ауылдары звено болып бөліске түскенде бөлінбей қалған бірден бір ауыл. Алғашында Энгельс жаңа жол аталған ауылдың бүгінгі атауы Дүрөңғар. Мал және егін шаруашылығы мұндағы халықтың негізгі кәсіп көзі. Ауылда кәсіпкерліктің бірнеше түрі дамыған. Ең үлкен шаруа қожалығы жаңа жол жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Бір сөзбен айтқанда, заман көшен қалыспай өркендеп келе жатқан елді мекен. Дүрөңғар ауылымен танысуды осы жолдың бойынан бастап кеттім. Қазір таңғы сағат 7-нің шамасы. Малдар өртке шығып жатыр. Жалпы қым-қуыт тірлік ауылда басталып жатыр. Мен бір байқаным осы жерде бас білдіріп жүр едім тайға. Болмаса бәйге дайындап жатырмын. Ассаламу алейкум. Тамаша. Шабандоз жігітті көріп қалдық. Танысайық, білсейік. Жақындап жатырмыз. Енді ат бегі. Ассаламу алейкум. Есіміңіз кім? Айбол. Айбол есімде. Ыбырайып Айбол. Ыбырайып Айбол есімде. Мырзаның қасындамыз. Есім Дәулетхан болады. Қызылордадан облыстық телеарна. Бәрекет, қош келдіңіз. Қонақ дейтін хабарымыз. Иә. Елге қош келіп жатсыздар. Қош көрдік. Осы таң сәріден кіріп келатырмыз ауылға. Бәрекелді. Таңғы сағат 7 қазір. Иә. Үлкен бәйге болады ауылда. Тамаша. Иә, мынау мектеп бітіргенде 10 жылдықтар, 20 жылдық міне. Мектеп бітірушілер мынау өмірден өткен достарына ас бергелі отыр. Қабілет сынала тағалам. Құдай қаласа соған мына атымызды дайындап жатырмыз. Өзім Қармақшы аудан бәйге федерациясының басшысымын. Бәйгенің. Осы жалпы ұлттық спорттың дамуына өзіндік үлес қосып жүрген азамат екен. Айкең. Осы 5 жылдан бері осы. Енді қандай чемпиондар бар, қандай жылқылар, аттар шығып жатыр қазір. Енді біз Кабирханды қазір бүкіл қазақ елі біледі. Иә, иә, иә. Кешегі күні мысалы қазақтың атын үлкен додада шығарған. Бұл ауылдан қандай осындай жылқылар алдағы уақытта күтіп жатыр? Кабирхан біздің мақтанышымыз ол. Қазақ елінің мақтанышы. Қазір енді мен өзім 2022 жылы Сыр алтын құнаны деген бәйге болды. Сыр алтын тай және Сыр алтын құнаны. Осы ауылда Көзайым деген тайымыз ұтты, мақтанышымыз. Одан кейін мен өзімнің Жалбыртор есімді атым бар. Ол биыл 4 жасар, енді қазақтың жасы мен 5-ті деп айтылады. Үлкен бәйге дайындалып жатыр, алдағы уақытта ертең қосылмайды. Үлкен мынау осы тамыз айында үлкен бәйгелер бар. Содан бір бағын сынап көреміз. Егер Жалбыртором жақсы болып жатырса, мынау енді көшпенділер ойыны, кочевник дейміз, соған енді бір ниет бар енді Құдай қаласа, әуелі Алла. Ниетіңіз жетіңіз айге. Барғымыз келеді осы жаңағы Қармақшы ауданының атын шығарғым келеді осы. Қармақшы емес, жалпы Сыр өңірінің атын шығарғым. Сыр өңірінің, Сыр өңірінің дегенім ғой. Сыр өңірінен Аллаға шүкір шығып жатыр ғой. Дегенмен де енді өз еліміздің мынау шығарғым келеді. Қазір Жалбыртор үлкен бәйгеге дайындық үстінде қазір. Қазір мынау Боран деген құнаным міне. Сауып жүрген өзіңіздің ұлыңыз ба, әлде шабандозды сырттан алдырып отырсыз? Шабандозым өзімнің көршімнің баласы, оның ата бабасынан атқа шапқан Рамазан деген қазір облыс деңгейінде көрермендер көзайымына айналып жүрген шабандозым. Аллаға шүкір тақымы жүйрік, мынау ағайындардың аттарына шауып беріп жатыр. Мынау Боран деген өзімнің қолтума 2 жасар құнаным ертеңгі болса 23 мамыр күні бәйгеге түседі. Құдай қаласа міне. Енді алыс ұзап кетті, бірақ келе жатыр екен әні біздің оператор түсіріп алсын. Құрметті көрермендер, Рамазан есімді шабандоз жас жігіт. Жасы нешеде Рамазанның? Рамазан 5-ші класта.
бизнес сынып оқитын шамандас көрдіңіздер ғой. Атты қалай көгіл. Шап! Ауыл аралауды бастап кеттік. Ең бірінші біздің келігіміз, барғымыз келіп тұрған үй. Үйдің егесі сыртында тұр екен. Ата амансыз ба? Ит жоқ па? Сәлем бердік ата. Құдай қонақпыз. Құдай қонақпыз. Қызылорда телеарнасынан келіп тұрмыз. Атыңыз кім? Айтпай. Осы ауылдың тұрғынысыз ба? Иә. Жасыңыз нешеде? 75-тен. Демалып отырсыз ба? Таң азан мен далада отырсыз ғой. Енді балдар детсадқа барамын, соң көлік келетінін күтіп отырмын. Біз Құдай қонақ хабары осы ауылдың, Дұрынғар ауылдың тұрғындарын Құдай қонақты қалай қарсы алады екен арнайы түсіріп жүрміз. Жүрміз, жүрміз. Үйге барыңдар. Мына үйде балдар бар бәрі. Әже бар ма үйде? Әжеде бар бәрі. Жүріңіз онда үйге келіп. Келіңіздер Құдай қонақ хабарын көріп жүрген шығарсыздар иә? Көресіздер ма апа? Біз Қызылорда телеарнасынан келдік. Құдай қонақпыз. Атаны сырттан көріп қалдық та. Иә. Үй жаққа келе жатырмыз. Атыңыз кім апа? Ағимаш. Жасыңыз нешеде? 68-де. О, бір жасы екенсіз ғой атадан иә. Ардагер ұстазбын. Ұстазсыз ба? Ата жаңа бізді көріп қалып үйге шайға шақырып жатыр. Құдай қонақ келіңдер. Келіңдер. Үйге. Құрметті көрермендер, біз дәл қазір Дұрынғар ауылының орталығында тұрмыз. Бұл ауылдың бір ерекшелігі маған көзге ұрғаны инфрақұрылым өте тамаша екен. Өте жақсы ғимараттар, көшелері де бір өзіндік симметриямен орналасқан. Және мына орталықта Қызылордада біз көріп жүрген және бір жағы мына Big Ben деген сағатты білетін шығарсыздар, осы Англиядағы. Дәл сол Лондондағы Big Ben сияқты сағаты бар екен. Жалпы бұл ауылдың бір ерекшеліктері бірінші көз көріп тұр. Енді кіреберістен ақ осы Жаңа жол жауапкершілігі шектеулі серіктестігі көрдік. Енді менің бір түсінгенім, бұл үлкен шаруа қожалық осы ауылдың өркендеуіне, дамуына жауап беретін мекеме сияқты. Біз осы ауыл жайында осы мекемеден сұрап танысқымыз келіп отыр. Кімдер бар екен бұл ауылдың, жалпы тыныс тіршілігі қалай жүріп жатыр екен, бірге танысып көріңіздер. Ассалаумағалейкум. Қайсыздар? Қызылорда облысы телеарнасы. Құдай қонақ дейтін хабар, есім Дәулетхан болады. Есіңіз кім аға? Орынбасар. Орынбасар ағамыз. Сіз осы шаруа қожалық басшысыз ба? Иә. Тамаша. Ауыл аралап жүрміз аға. Дұрыс, дұрыс. Елдің қал жағдайын біліп, Құдай қонаққа деген көзқарас қалай екен. Осымен осы 13-ші ауылға келіп табанымыз тиіп отыр. Барлық ауылдарда да қазақи қалып сақталған екен. Және әр ауылдың өз ерекшелігі болады. Сіздердің де Дұрынғарға кірген кезде бір ерекшелік байқалған, жалпы ауылдың инфрақұрылымы өте қарқын танып келе жатқан ауыл секілді көрінді. Енді кез келген ауылда осындай өздеріңіз сияқты шаруа қожалықтар ауылды өркендетіп, ауылдың жалпы тамырына қан жүгіртіп отырады. Бұл ауылда да қандай өзгешеліктер бар, ерекшеліктер бар, соны айта кетсеңіз. Ондай біз ерекшелігіміз жоқ. Кәдімгі елмен қатар жұмыс жасап жатырмыз. Қолымыздан келгенше осы елге әйтеуір пайдамыз тигізіп жұмыс жасап жатырмыз. Жаңа біз таңертең 6-та ғой нарядымыз. Сол нарядты өткізіп жаңа келіп отырамын мына қыздар. Айта кету керек, қазір енді күріштің егу науқаны басталып кеткен. Уже аяқталып қалды. Аяқталып қалды енді. Күріштің егін аяқталып қалды. Сосын мына жаңа қыздар күтіп отырамын ғой, есік құттықтаулап. Оларды басшылар күтеді бұл жақта. Көріңіздер, қарапайымдылық қайда жатыр? Басшылар қызметкерлер күтеді. Өткені таңғы сағат қазір айта кетейік 7:30-ның шамасы. Өткен жұмыс негізінде 9-да басталады шығар, бұл жақта да. Жоқ, 8-де басталады. 8-де басталады. Басшы ерте келіп алды. Ол өте тамаша нәрсе, халықты бақылап, ел не болып жатыр, барлығын көріп отыру керек. Орынбасар ағаның жұмыс кестесі таңғы 5-тен басталады екен. Өткені егін науқаны басталды. Несібесін жерден терген шаруа үшін таңмен таласып жұмыс істеу үлкен жеңістің бастауы. Бүгінгі күні 400-ден аса қызметкері бар шаруа қожалығы ауылдың көркеюіне де үлкен үлес қосып келеді екен. Айтпай ағадан қарапайымдылықтың лебесіп тұр. Өзі саналы ғұмырын еңбекке арнаған азамат екен. Ал жары Ақимаш апамыз ардагер ұстаз. Ауылға келген беттен осы шаңырақтан таңғы шайымызды ішу бұйырыпты. Сондай ақ Ақимаш апаймен сұхбат құра отырып ауылдың бірқатар жаңалықтарына да қанық болдық. Алтын алқа
егілдер шықты осы ауылдан. Ауылда біраз өзгерістер болды, мектеп жаңарды. Жаңа технологияменен жабдықталды. Кабинеттер, информатика кабинеті бар, физика бар, химия бар, да, жаңа үлгіде жабдықталды. Неше балаңыз бар, апа? Өзімнің 3 бөпем бар. Екі ер балада бір нашар бала. Нашар балам Қызылордадағы Сейхонды қызыл дипломмен бітірді, колледжін бітірді. Орынбасарға қаладан келген Құдай қонақ үшін шаруасын сәл уақытқа ысыра тұрып, ауылдың бірқатар жерлерін таныстырып шықты. Бізде өз кезегімізде ағамыздың әңгімесін тыңдап, ауыл жаңалығына қанықтық. Бірақ маған көзіме түскені осы ауылдың ішінде орналасқан тағзым алаңы. Оның ішіндегі мына табиғи ландшафты, мына тамаша гүлдер тұр, талдар тұр. Енді көп ауылда болып жүрмін, бірақ мына бір сіздің ауылдағы осы тағзым алаңының іші ерекше екен. Біз айта кетсеңіз, ол жеке өзіңіздің мекеменің қаржыландыруымен барлығы жүзеге асып отыр. Иә, өзіміз жасаймыз. Ауылдағы бүкіл жұмыстарды өзіміз жасап отырмыз. Кеше осы гүлді немізде бар жаңағы. Теплица жасап қойдық. Қазір ол жақта деді 20 мың үстінде гүл бар. Тағы да егетін жерлеріміз бар. Мына жаңа неге көрдіңіздер ғой, жаңа орталық саябаққа неқта. Иә, сол жерге егеміз ба деп қазір олар да уже басын шығарып жатыр. Енді мынау Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне қойылған ескерткіш. Осы ауылдан шыққан ардагерлердің аттарын жазды. Иә, иә. Сосын мынау қуғын сүргіндерге қойылған Ахмет Молдаш деген кісі бар, Молдабек. Сол кісі осы ауылдың тумасы. Сол жаңағы ол кісінің бабалары да сол кезінде атылып кеткен. Соларға ескерткіш қояйық соғындай деп осы келіп қойған. Тамаша. Жақсы. Және мына жерге қарама қарсы енді бос орын тұр екен бұл жерде. Мына жерге қазір ауылдың жаңағы жеті адам бар. Ауған соғысына қатысқандар. Сосын тәжік соғысына қатысқан. Солардың ескерткіш қазір жасатып отырмын. Бір жігіт сол жақта қайтыс болған. Нұрлан Айсаутов деген. Ол 20 жасында қайтыс болды. Марқұм. Соған ескерткіш қазір жасатып жатырмын Алматыда. Енді дайын болып қалды. Құдай қаласа оны әкеп сол орнатамыз осы жерге. Енді бұл жерден ұққанымыз, құрметті телекөрермендер, өле риза болмай тірі байымайды дейді біздің қазақтар. Расымен де осы өле аруақтарға, оның ішінде осындай батырларымызға тағзым жасалу арқылы келесі ұрпаққа біз үлкен насихат жасаймыз. Осы тұрғыда, идеологиялық тұрғыда орынбасар ағамыз енді орнықты тірлік жасап жатыр деген ойдамыз. Аға, бізге береке берсін. Енді біз сіздің ауылмен әрі қарай танысу жалғастырайық. Негізгі біздің миссиямыз осы ауылдарлау. Сонымен қоса тағы үлкен миссиямыз бар, аға. Осы ауылға келгеннен кейін енді ауылдың тыныс тіршілігін, қазақтың ауыл халқының Құдай қонаққа деген көзқарасымен қатар біз қолымызда арнайы осы логотипі бар Қызылорда телеарнасының терім ұстап жүрміз. Енді өзінің шаруа қожалығының басшысы ретінде осы үлкен алаңдарда, алаңқайларда бір жүресіз ғой. Полияда жүресіз. Мінекей арнайы осындай терімсіміз бар. Бұның біз естелікке тастап жүрміз әр ауылда. Осындай өзіңіз сияқты елдің азаматтарыменен естелік жасаймыз. Және бұл тамаша дүние, ішіне ыстық шай құйып, жақсы бір естелікті осы бізбен кездескен естелікті еске алып отыратын дүние. Бірақ енді бұны сізге тапсырамын, және біз бұған сізден де бір айырбас жасап жүрміз. Енді өзіңіздің көңіліңіз қалаған дүниені айырбас жасағымыз келіп тұр. Бізге бір естелік болсын деп. Жарайды, енді оны қазір біз дайын емеспіз, береміз бірақ. Қалайсың, атың кім? Елдар. Елдар. Сүтті қайда апарып жатырсың? Әжеңіне. Әжеңіне. Ауырмыз ба? Нешедесің? 9-да. 9-да. Нешінші класс оқисың? 3. Сабақ жоқ па не? Бар. Үстен киім ба? А? Үстен киімді қойсың ба? Иә. Кім беріп жүр сүтті әжеңіне? Мама. Мама. Қасындағы кім? Келсін. Жұлдыз. Екеуің неше сүт алып бара жатсыңдар әжеңіне? 3 сүт па? Ауыл күшті ма? Ауыл ұнай ма сендерге? Атың кім? Жұлдыз.
Жылдыз. Елдар, сенің қандайсың? Ағың ба? Осылай балалар таң азанмен ауылдан әжесіне сүт апар жатыр. Жақсы, жолдарың болсын. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз ауылда байқағанымыздай, бұл ауылда осындай тас жол төселген. Және жаяу жүргіншілерге арналған арнайы жол бар. Қаладан бойынша қарағанда ешқандай айырмашылық жоқ. Кідіре тұрыңыз, кідіре тұрыңыз. Ассалаумағалейкум. Желім аяғы мініп алды. Желдетіп шығыпсыз ғой. Есіміңіз? Шарафадин. Шарафадин ағамыз. Сіз қайда шықтыңыз ағай? Сабаққа. Сабаққа. Мұғалімсіз ба? Мектепте мұғалімдігім бар, мешітте имамдығым бар. Мешітте имамсыз. Иә. Тамаша. Оның үстіне осындай мотоцикл айдайсыз. Жоқ, машинамда бар ғой. Жақсы. Қандай сабақтан бересіз? Орыс тілінен. Шарафадин ағамыз, құрметті көрермендер, қара, тамаша жағдай, иә. Мешітте имам, бас имам осы ауылдың. Және мектепте орыс тілі пәнінің мұғалімі. Онымен қоса осындай желім аяғын желдетіп жүріп айдайтын мықты мотоцикл тізгіндеуші, иә? Тізгіндеуші емес, бір айдай аламыз ғой енді, Құдайға шүкір. Жақсы, жақсы. Енді қай жағы өзіңізге жақындау? Имамдық жағы ма, әлде мына мектепте мұғалімдік жағы ма, қай жағы сізге жаныңызға жақын? Алланың жолы жақын ғой кез келген адамға. Бірінші, екінші мектепте жұмыс жасап жатқанымның бір пайдасы, бір кішкентай бір уақыт болып жатса, балдардың басқа ағымдарға кіріп кетпеуі үшін, әсіресе 9, 10, 11-ші класстарға арасында кішігірім дәріс айтып кетеміз. Сабақтың арасында? Арасында бір 1-2 минут уақыт болса да, өткені біздің ауылда шынын айтқанда басқа ағымға кірген бірде бір адам жоқ. Осы жұмысымыздың нәтижесі. Апа, амансыз ба? Сәлем бердік. Қызылорда телеарнасынан келе жатырмыз. Құдай қонақпыз, апа. Атыңыз кім? Жамшыра. Осы ауылдың тұрғынысыз ба? Иә. Жасыңыз нешеде? 70-те. Зейнеткерсіз ғой? А? Зейнеткерсіз. Зейнеткер. Біз Құдай қонақпыз, апа. Қызылорда телеарнасынан келдік. Қош келдіңдер. Сіздің сәлеметсіз. Сіздің ақпаңыз ашық тұр екен. Сізді көре сала апаның үйіне бірден келдік. Неме айналысасыздар, апа, ауылда жағдайларыңыз қалай? Енді шаруашылық қой бізде, ауыл шаруашылығы, жаңа егін шаруашылығы. Балдарымыз сонда шаруашылықта істейді. Мен өзім зейнеткермін. Немерелерді бағып үйде отырамын. Құрт май жасамайсыз ба? Құрт май жасаймыз. Қашан жасайсыз? Бізге көрсетпейсіз бе? Дәл қазір енді айран пісуге болады, бірақ енді құрт жасайтындай ол дайын тұрған жоқ. Айран пісейік онда, апай. Жарайды, аяғастынан. Ападан мастер класс айран пісуге. Аяғастынан жарайды енді. Жақсы жағын көршік. Қанша ауылда болып жүріп, бүкіл ауылда біздің көзіміз жеткені бір ұзын-ұзын қаладағыдай шарбақтар, я болмаса дарбазалар, қоршаулар қоймайды. Бүкіл ауылда осы үй көрініп тұрады, үйде нетірлік болып жатқаны, осындай мінекей тамаша шарбақтар болып қояды. Осында мына есіктің алдында бір ақсақал отыр екен, біз танысып білсек деп осы үйге басып қалып отырмыз. Жүріңіздер, бұл үйді үнде сұрастырайық. Есік қалай ашылады? Ассалаумағалейкум аға. Ассалаумағалейкум. Бір. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар, амансыздар ма? Қызылордадан келдік, Құдай қонақпыз аға. Ассалаумағалейкум. Есіміңіз кім аға? Бегалы. Бегалы деген ақсақалымның үйдеміз. Бақуатты барсыз ба? Жақсымын. Ауыл аралап жүрдік. Жайлы. Құдай қонақпыз. Кел үйге кір. Қай ауылға барсақ та Құдай қонақпыз десең үйге кір дейді. Бұл қазақтың дәстүрі. Қазақтың несінде. Тарихи. Жүріңіз, үйге кірсең үйге кірейік. Анау істейік. Сұхбаттасайық. Шамшырақ апай бізді жатсынбат, керісінше таңғы тірлікте маған қолғабыс болды-ау деп қуандау шамасы. Қалада жүріп, ауыл шаруасынан қол үзіп қалған мен үшін де Шамшырақ апайдан айран пісуден шеберлік сағатын алу бір ғанибет болды. Енді мынау дайын тұрған біздің қатығымыз, бұл қатық болады, үйіп тұрған. Осыны көбейге құйып, шайқаймыз, сосын май аламыз. Бісміллә. Сиырды кім сауады, апа? Сиырды келінім сауады. Жаңа келінім сауа ма? Жаңағы түсіріп алған кішкентай келін сауады. Сиыр сауатын келінге ұқсамайды ғой, бірақ апа. Енді сиыр сауады, сол келінім сауады. Мен сосын ол әкеліп пісіріп бәріне қояды.
Дайындап, айранды мен пісем. Ол енді қол тиіп атса пісет жаңа. Шаруасы болып кетейін деп атқан. Өзі. Иә, ол жұмыс істейді. Мектепте мұғалім. Сосын мен өзім қол тимеген кезде өзім пісем. Басқа не айналасыз үйде? Балдарым осы өзім піскен айранды ішеді. Өзім істеген, өзім жасаған құртты жейді. Басқалардікі ұнамайды дейді. Бұл жаздың майы, көп жеген малдың майы сап-сары болады осындай. Ал қыс айында аппақ болады май. Мына қазір көпке тойған сары сосын, мына қазір осы май айының майы емдік қасиеті бар. Майдың майын жинайды ғой, иә? Жинайды, бұны күйдіріп, біз неге құйып, банкіге құйып, сақтап қоямыз қалай деген кеп қойып. Сосын қыста балдарымыз жөтелгенде, өзіміз жөтеліп атсақ, сүтке салып, ішсең, жөтелің басылады, салқын кетеді. Шамшырақ апаймен бірге айран пісіп, қолдың майын алып, әрі қарай дастырған басында шүйіркелесіп шай іштік. Ауыл халқының көңілі неткен кенет шіркін. Біз ауылды жұмыс күнде аралап жүргендіктен бегалақ сақалдың үйінде әже екеуінен басқа ешкім болмады. Бірақ көңілі дархан ата мен әже біздің түсірілім топқа дастарханнан дәм татпай шықпайсыңдар деп айтты. Үлкеннің айтқаны заң. Бізге жылы жұмсағын ұсынған Нағима әже алтын құрсақты кейуана. Өзіңіз қанша бала тәрбиелеп өсірдіңіздер ағам екеуіңіз? Әне ойыншын тудым ау қалған жер астында өсі күні сегізі тірі. Иә, ұл бар, қыз бар, немере, шөбере көріп отырмын. 36 немересі бар, шөбересі бар оның. Қанша? 36 немереміз бар. Ай, бәрекелді. Сосын 11 шөбере бар. Бәрекелді, міне. Көріңіздер ма? Қазақ осымен бай, қазақ баласымен бай дейді ғой. Ай, байлығымыз бала. Екі қыз, алтау ұл ғой. Екі құрлықта тұрады, қалған төртеуі ауылда тұрады. Ауылды аралау барысында кезекті үйге келдік. Осындай екі этажда қызыл кірпішті екен. Кім тұратыны қызық болып тұр. Өткен жолғыдан кейін аулада ит бар ма, жоқ па міндетті түрде бақылайтын болдық, өйткені қорқынышты. Кім бар екен? Саламатсыздар ма? Құдай қонақ біз аға. Осы үйде ата бар деп естідік. Ата жүр екен ғой. Қалайсыздар, амансыздар ма? Ауыл жақсы ма? Атыңыз кім аға? Сәлем бердік ата, қалайсыз? Жақсы ба? Сізді естіп осы үйрек асырайтын ата бар ауылда деп іздеп келдік. Тауық асырап жатырмыз. Тауықтарыңыз көрсетесіз ба? Көрсетеміз. Мынау қора ма? Жоқ, бұл қора емес. Бұл жаңада шыққан балапан ғой. Қора тауықта бар. Бұл қазір енді балапан шығарып жатыр ғой. Кіре берейін ба? Айтпақшы, құрметті көрермен, менімен орынбасар ағаның арасында қандай айырбас жүрді екен деп әлі де ойланып отқан шығарсыздар. Ендеше көп жұмбақтамай көрсететін кезек келді. Енді оны орынбасар ағамыздың өзі айтсын. Біз де енді егіншілікке айналысатынбыз. Сол оның ішінде күріш ең жаңа дақылымыз. Сол оның жаңа логотипі бар, сол күріш қана бізде. Енді біз қызылордадансың, логотипімен термис береді. Бұл кісі өзіміздің логотипімен күріш береді деп жатыр. Күріш береді, логотиппен. Тамаша. Маркетингтік ход өте тамаша. Иә. Басқа айырбастайтын ештеңіміз болмайды. Бәрекелді. Бәрекелді. Күріштің өзі үлкен, былай айтқанда, олжа. Иә. Рахмет аға. Балапанды күзде санайсың деген тәмсіл бар, бірақ бұл Балтабай аға қатысты айтылмаса керек, себебі ағамыз есік алдындағы сарайда балапанды ерекше әдіспен өсіріп отыр екен. Елді отқасын түсіп жасаймыз, өсіп мал бағамыз, құс ұстаймыз, бір шама көлім бар еді, балықта салдырмыз, ол бірақ дамыта алмай жатырмыз. Бір су бір балық қылам ба деп едім, оған жете алмай жатырмын бірақ. Тауық асырап отырмыз қанша болды? 400 болды. Мына бір балапан шығарамыз. Жылына 700 балапанға дейін шығарамыз. 700 балапанға дейін? Иә, сағамыз, шоямыз. Бұл кәдімгі тауықтың балапандары, иә? Ескі көлінде инкубатор бар шығаратын. 350 күнде қалатын. Мынаны
Россиядан алдық жұмыртқаны. Соны шығарып жақындан кезде бірінші май күні. Мынау қазір мына жерде. Сатамыз. Ағамыздың қорасында тауықтардан да бөлек төрт түліктің біразы бар. Мал шаруашылығын мықтап қолға алған қожалық иесі алдағы уақытта өрісін кеңейткісі келетінін де жеткізді. Әр ауылға келгенде ауыл азаматтарының мәрттігін сынау мақсатында біз осындай өзіміздің Қызылорда телеарнасының логотипі жазылған термос айырбас жасаймыз. Мен сізге осы термосты берем, және сіз маған бұның орнына бір зат беру керексіз. Кез келген зат, ол үлкен болсын, ол кіші болсын. Үйге кіріп, нан ауыз жейсіздер. Құдай қонақ содан басталады. Сосын әрі қарай жалғастырамыз бұл дүниені. Айырбасты. Айырбасты сол кезде бересіз бе? Иә. Аха, жүріңіз. Дүрөңғар ауылымен танысуды жалғастырамыз. Енді таза ауылдық көшелер. Енді біраз ауылдарда бүгінгі асфальт тұрады, жолдың жиегінде жүретін жол. Бұл да мінекей таза ауылдық вайб. Көрдіңіздер ғой. Жолдың барлығында тамаша, осылай жүріп отырасың. Ауа да өте бүгін, ауа райы да тамаша болып тұр. Құстардың мінекей әдемі дауысы. Дәл осындай вайппенен келесі шаңыраққа нөмірі 26 үй деп тұр екен. Кіріп танысайық, бұл үйде кімдер тұрады екен? Бұл үйдің қонаққа деген көзқарасы, Құдай қонаққа деген көзқарасы қандай екен, бірге білейік. Тірлік қамқорлық басталып кеткен секілді. Еңбек, бақыт, жеңіс дейді. Құрметті көрермендер, қараңыздаршы. Спорт залы ма? Айгүл. Мына кісілермен танысайық, адамдар жүрген. Ассалаумағалейкум. Амансыздар? Порядок болып жатыр. Қалайсыздар, жақсысыздар ма? Жақсы. Есіміңіз кім? Серік Болат. Серік мырзаның үйіндеміз ба? Үй ма бұл спорт залы ма? Үй жоқ, үйдегі. Үй бар ма? Үй ма? Иә, иә. Мынау? Спорт залы? Домашний спорт залы. Домашний спорт залы. Балашағыңызды істеп қойсыз ба? Мен негізі өзім дайындалсам үшін бос уақыттарда ауыл балдарын тиімді өткізуге кешке қарай. Тамаша, тамаша. Ерекше, біз ауылдарда ерекше үйлерді, ерекше тұлғаларды, ерекше тұрғындарды дейміз ғой. Сонда бір ерекше тұрғынға тап болған секілдіміз. Серік мырза, өзіңіз қай спорт түрінен? Осы каратэ ма? Мен дене шынықтыру сабағынан мектепте сабақ беремін. Сабақ бересіз және? Қосымша тренермін каратэден. Каратэден. Соған арнайы өзіңізге ашып қойып отырсыз. Жеке. Тегін ба балдарға? Мен тегін спорт школдан айлық аламын. Мына кезінде жаттығу жаттығатын жер таппағасын, үй жақтан өзім салып алғанмын. Бәрекелді. Қазір енді қазір Құдайға шүкір ғой, бәрі салынып жатыр. Осы мектептен де бір бірақ болмаған кезде өзіңіз салып алып осылай жұмыс жасадыңыз. Міне ерлік, міне көзсіз ерлік десек те болады шығар, батырлық деп осыны айту керек. Өйткені кезінде енді ештеңе мемлекет тарапынан әлі болмай тұрған кезде, әлі де спорт залдар салынбай тұрған кезде бұл кісі қарап жатқан жоқ. Ауыл балдары спортпен шұғылдану керек. Ауыл балдарының денсаулығы мығым болу керек. Ол үшін бірінші кезекте осында дайындалатын жер керек деп есігінің алдына ғимарат салып риза болып тұрмын. Қанша жылдық ғимаратымен жүріңіздер? Серік мырзаның еңбекқорлығымен қатар өз таңдауына адал азамат екеніне разы болдық. Өйткені спортты жан тәнімен сүйетін азамат. Өзім ғана біліп қоймай, өзгелерге де үйретейін деген ниетпен есік алдынан осындай спорт үйірмесін ашқан. Бүгінгі күні 50-ден аса бүлдіршін каратэ-додан бұл жерде тегін сабақ алады. Балтабай ағамыздың жары Гүлдар апайымыз кеңес үкіметі кезінде ауыл дүкенінің тізгінін ұстаған азаматша екен. Есеп-қисапқа епті. Содан да болар Балтабай ағамыздың мал басы күн сайын артып, тауықтары көбейіп жатқаны. Өйткені үйдің түтіннің түзу шығуы әйел азаматшаның қолында емес пе? Бүгінгі күні бейнеттің зейнетін көріп отырған апай басқа салада қызметте екен. Қандай сала дейсіздер ғой? Үкіметті қойдық енді, балдардың қызметке жұмысшысы болып отырмыз. Біз жаңа атаға термос айырбас жасауға ұсындық. Енді сізді күттік біраз. Екеуіңіз ақылдасып, айырбасқа не жасайтындарыңызды айтып жіберсеңіздер. Айырбас болғанда білмеймін ғой енді мынау. Құдай қонаққа подарқымыз енді мынау. Айырбас деме енді. Айырбас маған осылай сүлгі берді. Көп рахмет сіздерге. Ауылдарыңыз өте жақсы екен. Құдай қонақты адамдары өте жақсы екен.
Аман болыңыздар. Біздің ауыл шүкір, біздің ауыл бір мен бір бәрі туыс. Той болса бәрін шақырады. Басқа жағдай болса да бәрін шақырады. Өйткені бір мен бір қыз алысқан, қыз берісген, нағашылы жиенді бәріміз сондаймыз. Бұл ауыл құданды алды. Бұл ауылда бір біздің ауылдан ешкімді ешкім ажыратып ала алмайды. Бәріміз туыспыз бір-бірімізбен. Біз енді құрметті көрермендер, бір үлкен спорт залда жүр, я болмаса бір дайындық залында жүр деп ойласаңыздар, қателесесіздер. Біз Серік Мырзаның үйінде, соның ауласында орналасқан, өзі қолдан жасақтаған спорт залындамыз. Енді мен қатты риза болдым сізге өзіңізге. Жалпы бұл ой қайдан келді? Жалпы қай жылдан бастап осындай дүниені бастадыңыз? Мен баста 9-шы класта оқып жүргенде күреске қатысқам. Сол кебежесі егімді сындырып, сол күрестен көңілім қалды да. Өзі қақыры сол жылдары военный сабақтан үйірмелер болды рукопашный бой. Соған қатыстым. Қазіргі қармақшыда тұрады Ерман Асқар деген ағамыз бар, сол кісінің арқасында жекпе-жекке дайындала бастап, сол кісіден үйреніп 2000 жылдары оқуға барам ғой, неде, Қызылордаға. Дене шынықтыру пәні мұғалімі бойынша. Сол кезде секцияларға қатысып, ауыл балдарын үйретіп, жақсы-жақсы нәтижелерге жете бастадық. Баста қиын болды, жаттығатын жер жоқ. Тоқтап қалған садиктің ішінде де бір бөлмеге айналысқанбыз кезінде, жөндеу болып. Ол садик босамай қалғаннан кейін медпункттың аптекасы бар тұрған кішкентай үш бөлмелі. Аптекінде сұрап алып, ішіне ремонттап, балдар, ауылдың балдары ғой бәрі. Сосын осындай қолдан жасалған нәрселермен айналысып, енді сұлу болса да, сұлу болмаса да жылуы жақсы дегендей. Тамаша. Бұның барлығы біраз әсер алды ғой. Мен бір риза болып отқаным, Серік Мырзаға бұл өзінің мамандығына адал және өзінің жақсы көретін спорт түрін жан тәнімен сүйетіндігін осы іспен көрсетіп жатқан. Енді сөзбен айтатындар бар ғой, мен жанымен жақсы көремін, мен бұл спорт, бұл кісі сөзбен де, ең бас іспен де дәлелдеген екен. Оның көп білгеннен не пайда дейді ғой, білгенін үйретпесе дейді ғой. Ой, бәрекелді. Әйтеуір кішкене болса да балдарға себепші болсын деп, болашағында керек ертең. Енді үйдегілер қалай қабылдады, есіктің алдында осындай? Енді бірінші кезде халықты енді бірден мойындай қойған жоқ, соны расын айтайын. Шамалы келемедетті жаңағыдай, қалай айтсам екен. Күле қарады енді, сенімсіздікпен қарады. Бірақ мен намысты қолдан жіберген жоқпын. Аллаға шүкір әлсіздік келе жатыр. Елге болсын деп жүрген, елдің арасына шыққан батыр. Енді көріп отырсыздар, құрметті көрермендер, қазір арнайы көрісіп өтеміз. Барлығы қолдан жасалынған. Мынаның барлығы былай айтқанда трактордың, касимсоттың, сваркамен өзімді ойдан келген интернеттен қарап айтамын. Өзіңіз сваркілеп, дәнекерлеп барып өзіңіз жасадыңыз ғой, тамаша. Балдарға кішкене болса да сезінсін, әйтеуір ары қарай алдыға алып кетеді ғой. Енді чемпиондар шығып жатыр ма? Аллаға шүкір шығып жатыр. Абасын чемпион бар, республиканский чемпиондарым бар. Чемпионат Қазақстандардан қатысып, үшінші орын, екінші орын алып жүрген балдар бар. Қазір енді осы салада жүргеніме 2000 жылдан бастап шындап қолға алдым. Енді Құдайға шүкір 24 жылдай. Енді бізде каратэ-додан сіз сабақ бересіз, және каратэ-до федерациясы бар ғой республикалық. Олар осындай жайтты біле ма, сіздің жасап жатқан еңбекті ескере ме ол жақтан? Шын мәнінде қарасам, ол қарамайды. Өйткені мен тек қазір сондай мақсатта желілерге салып отырамын. Инстаграм, Фейсбук, Ютуб деген сияқты. Чаттар ашып тастағам. Ашып тастаңыз. Соны көрсетіп жатырмын, не деп болса, енді осындай жасап жатырмын деп балалардың игілігі үшін. Дұрыңғар ауылында осындай балаларға арналған ойын алаңдары көптеп салынған екен. Ауылдың орталығынан бөлек осындай ауылдың кіреберісінде және көшелердің бойында жиі кездеседі. Мұның өзі ауылдың балаларына жасалған үлкен бір сый деп ойлаймыз. Дәурен есімді бауырым осы ауылдың тұрғыны. Ауылдың сыртындағы алмабаққа қарай жетіп тасы деп едім, өтінішімді орындап осы алмабаққа дейін алып келді. Құрметті телекөрермендер, бұл қандай алмабақ, не алмабақ, бірге танысатын боламыз. Дәке рахмет, жол болсын. Бәрекелді. Сөйтіп алдық. Құрметті көрермендер, біз қазір осы Дұрыңғыр ауылының сыртында орналасқан жаңа жол алма бағына бастық қалып отырмыз. Енді сіз бен біз білеміз, бүгінгі таңда елімізде жаңа Қазақстанда жасыл Қазақстан деген тағы да ұғым пайда болды. Жасыл Қазақстан деген бұл үлкен идеологияның астарында не жатыр? Ол бірінші кезекте еліміздің тазалығы. Әр адам өзінің ауласына және өзінің тұрғылықты жерінің тазалығына жауапты, осыны ұмытпауымыз керек. Сонымен қатар
бұл таза Қазақстанның астарында осы жасыл Қазақстан дегенді де мен өзімнің атынан айтқым келеді. Өйткені осы жасыл алма бақтар көбейсе, талдар көбейсе, ауа тазарады, еліміз көркейеді және осы ауылдың да кіре берісіне осындай үлкен алма бақ алдағы уақытта үлкен ландшафт, былай айтқан кезде туристік нысанға айналғалы отыр. Енді онымен қоса енді жұмыспен қамтамасыз етіледі, қаншама алманы өндіретін цех, шырын шығаратын цех, неше түрлі тосаптар шығаратын цехтер пайда бола бастайды. Енді алма бақта қандай жұмыс жүріп жатыр, қанша сыртында қарап отырсаң қызыл жұмыс басталып кеткен секілді. Жүріңіздер. Дүреңғар ауылында екі алма бақ бар, соның бірі осы біз жүрген жер. Еңселерін енді тіктеген көшеттер былтыр отырғызылыпты. Барлық ағаштар тамшылап суару әдісімен суарылады. Жаңа жол шаруа қожалығына тиесілі бұл бақ ең әуелі елдің игілігіне жұмыс жасағалы тұр. Сонымен қатар алдағы уақытта бұл жерден шыққан өнімді өңдейтін цехта салыну жоспарда. Бұл тағы да жұмыс көздері ашылып, жұмыссыздық саны қысқарады деген сөз. Тамаша, иә? Golden Delicious. Golden Delicious деген сорт осы бойға егілгеннен кейін алманың сорты 2023 жыл, яғни осыдан 1 жыл бұрын егілген. Және 6300 дана егілген екен. Енді мына енді қамыстарға мән бермеңіздер, бірақ осы жерде алмалар бой көтеріп жатыр. Міне. Көріп тұрсыздар. Тамаша. Алма ағаштары жайлап бой көтеріп жатыр. Бұйыртса, осы алма ағаштар алдағы 5-6 жылдықта, 10 жылдықта үлкен алма баққа айналады. Және бұл жерден енді құрметті көрермендер, осы тек қана Дүреңғар ауылының тұрғындары емес, өңірдің де тұрғындары келіп, емін-еркін таза ауа ұстап, алма жеп қайтатын үлкен баққа айналады деген ниетіміз бар. Кәсіп, еңбек, бұның барлығы еңбек. Еңбек, білесіздер, төменде бәрін жеңбек. Еңбектің артында жеңіс бар. Бұл ауылда барлығы қол жетімді, өйткені ауыл тұрғындарының арасында торт пісіретін және әртүрлі тағам түрлерін пісіреді және оны жеткізу қызметте бар. Біз көрген келесі дүкен кондитерлік цех екен, яғни Гүлмира тәттілері. Ішіне кіріп, жұмыспен танысайық. Түрлі тәттіні тапсырыс беру үшін қалаға барудың қажеті жоқ. Сондай-ақ ауыл адамдары табаға нан пісірмейді. Себебі түрлі торт пен тәтті бәліштер күнделікті нан өнімдерін дайындайтын кондитерлік цех бар. Апа, енді осы шағын кәсіппен айналысып жатыр екенсіз. Бір емес, бірнеше адамды жұмыспен қамтып отырсыз. Кәсібіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Қашан ашылды, қай кезден бастап жасап жатырсыздар? Осы жылдың март айынан бастап осы 2.5% несиені алғанбыз. Сонымен іске қосылды. Байқалғанымыздай өте үлкен пештер бар екен. Қай жақтан аласыңыздар оны? Шымкент қаласынан осындай арнайы сатылатын дүкеннен алдық. Сол бұрын негізі 10 жыл болған, біздің айналысқаныма өзім үйден. Өзіңіз торт пісіресіз? Иә, иә. Үйден айналысып, сонымен бірте-бірте үйдің ішінде бір бөлмеде айналысып жүріп, осы жерді салдық. Тек қана ауыл емес, басқа көрші ауылдардан, аудан орталығына осындай тапсырыстар түседі деп жатыр. Көрші ауылдар, осы Ақтөбе ауылы, Третий интернационал, әр ауылдан магазиндерге апарамыз. Құрметті телекөрермен, менен сіздерге кеңес. Дүреңғар ауылына жол түсіп жатса, міндетті түрде келу керек жердің бірі бұл ауылдың музейі. Шағын музейдің ішінде ауылдың барлық тарихы және осы елді мекеннің еңсесін тіктеу үшін еңбек еткен тұлғалардың ғұмыр тарихы көрсетілген. Музей ауыл мектебінің ішінде орналасқан. Мен әдеттегідей алма бақты көрмей кете алмадым. Ауылдан алыстығына қарамастан жолға шықтым. Мұндағы Молшыбек аға мен жары Тыншкүл апамыз күн-түн демей алма бақтың күтіміне қарайды екен. Ал Әділ аға алма бақты сумен қамту бағбандардың жұмысын үйлестірумен айналысатын үлкен бастық екен. Алма бақпен біз таныстырса, ол киіз үй құрып қойыпсыздар. Осында жатасыздар ма түнде? Иә, осында мен жатамын. Салқын емес па күн? Е, ауылға кешке қайтады. Кешке қайтады. Тек күндіз келесіздер ғой. Не күндіз келеміз. Кешке дейін су деп жатыр мына. Бұяққа суда жоқ, суда тапшы. Мына жүзілік май жатыр. Алма бақпен таныстырасыз ба? Қанша тал бар? Қанша жыл болды еккендеріңізге? Қазір айтатын шығармын, егесі. Менен үлкен егесі бар. Мен мынаша осыны суғарамын, егесім болды. Әйелім қарау. Қасты отыр, жақсы өздеріңіз. Амансыздар ма? Қалыңыз.
сізді күтіп тұрмыз. Үлкен бастық келеді деп. Жоқ, осы алма бақта. Алма бақта қанша тал бар? Қанша жылдан бері жеміс беріп келе жатыр? Бұл 2017 жылы егілді, бұл алма бақ. Енді қазір 21-ден бастап өнім алып жатырмыз, жеймін. Жылдан жылға көбейіп жатыр. Бұрынғы жылдары бір тоннаға жақын алсақ, былтыр бір тонна 200 алдық. Сөйтіп алманың бес түрі бар бұл жерде. Сары өрік бар. Жалпы 2000 қатарда не бар? Барлығы жалпы өрігі бар, алма бар, алмұрт бар. Алмұрт та бар, е? Е, алмұрт та бар, е. Мына жердің бәрін алмұрт. Күтіп баптайсыздар. Е, осы мына екі кісі осы жерде жаңағы Ерзаевті кісі, Ералиев Молшы мен Кәукенова Тыншықылды осы жерде қарайды, жазда осы жерде. Баптайды осы, бағбан осы жерде. Үйде бар, киіз үйде бар. Үйде тігіп қойған, осы жерде жатады. Ертең мына құс шықиды ғой, алмаларымыз үлкен болған кезде сол кезде соларды үркітеді қарауылдар. Бірде бір тонналай өнім аласыздар, оның барлығын қайда жібересіздер? Колхоздың магазиніне, халыққа магазинге таратамыз. 2-3 теңгеден. Килограмм, иә? Килограмм, арзан, арзан бағада. Өзіміз осы жерде. Қоршауылдарға. Көрші ауылға әзірге оған енді мол өнім алсақ жіберу мүмкін неміз бар енді. Бейл енді ана биомиллиард деген компаниямен шаруашылық договорға отырған ғой. Соның біраз жаңағы билерін әкеп беріп жатырмыз. Жаңағы таңайтқыш, жаңағы химиясы дәрілер дейді ғой. Солардың бәрін мінекі бейл жақсы беріп. Енді нәтижесін күтеміз күзге дейін енді. Бұл Құдай қаласа? Иә. Қашан қыркүйек деп? Енді жаңағы мына семеренке деген алмамыз бар, олар күзде піседі. Анау қазанға дейін барады. Одан бұрын алмаларымыз бар, Белина леп дейді, сосын 5 жұлдыз деген алмалар бар. Олар одан берірек деп піседі, сентябрьлер деп піседі ғой, 42-те. Енді сондай-сондай өрігіміз енді қазір түйнек салып тұр, амандық болса енді бір. Бір айдан кейін сары өріктеріміз бар, олар. Барлығы піседі. Иә, піседі. Осы алма бақ 4 гектарлық жер ғой енді. Алма бақты аралап шығайық енді. Иә, жүрміз. Алма баққа келіп, осылай самаурынға шай қойып, Түйшікіл апаның шайын ұнатып отырған киіз үйде ішетін боламыз. Ауылға қайтар жолда су тапшылығының болмауына әсер етіп тұрған Қамыскөлге келдік. Ауылдың ірі қара малдары аталмыш көлден суарылады екен. Алма бақтың қайтар жолда ауылдың жанында осындай қамыс көл бар екен. Бұл атауды жан жағында осындай қамыс көп өсетіндіктен қойған. Екінші атауы бар, ыза көл деп аталады. Себебі бұл көлдің астынан су өзі шыға береді. Яғни ешқашан су тартылмайды. Және бұл көлге адамдарға түсуге мүлдем тыйым салынған, себебі тереңдігі 12-13 метрге дейін барады. Тек жанынан осылай жылқылар өздері суын ішіп кете береді. Байқасаңыздар, жабайы үйректер ұшып қонып жүр. Табиғаты өте әсем екен. Біз дәл қазір Дүрөңғар ауылының ең биік нүктесінде тұрмыз. Арайда келем деп еді, Арайды да күтіп тұрмыз. Құрметті көрермендер. Міне Арайды жаныма келді. Арай, қалайсың? Өте жақсы, керемет ауыл ұнады. Ұнады ма? Дүрөңғар ауылы маған да өте қатты ұнады. Бір ерекше ауыл екен, және бір басқа ауылдардың ерекшелігі дәл осы біз тұрған үлкен мұнара. Ең биік нүктесі бүкіл Дүрөңғар ауылы алақандағыдай көрінеді екен. Кинодағыдай ғой, қандай-қандай алақандағыдай деп. Талай махаббаттың куәсі болған мұнара сияқты бұл. Не болса да мұнарасы биік болсын, әрқашанда осы ауылдың биіктен самғай берсін деген тілек айтқымыз келеді. Халқы кең, пейілді ауыл екен. Иә, өте қонақжай, адамдары, тұрғындары кез келген жерден көріп үйіне шақырып жатыр. Тамаша. Не болса да енді біз бүгінгі осы Дүрөңғардағы түсірілім жұмысымыз тәмамдаймыз. Келесі ауылға сапарлайтын боламыз. Біз сіздермен қоштаспаймыз, бізді күтіңіздер. Құрметті телекөрермен, біз сіздің ауылда қонақта болуымыз мүмкін. Аман сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, біз жаңа Арай екеуміз қоштасқан бойда бұлардың тосын сыйы қайда деп ойлап қалдыңыздар ма? Уайымдамаңыздар.
Дүрөңгар ауылда қалыс қалмай, біздің арнай тосын сыйымыздан. Әдейіне қазыналы бөтілке. Және 5000 теңгелік. Жаңа ақша. Жаңа купюра. Иә, осыған сауал. Мына сахнада біз байқасаңыздар, өнер көрсету үшін немесе ән айту үшін тұрған жоқпыз. Біз осында сыйлық жасырмақшымыз, иә. Иә, Дүрөңгар ауылына арнайы осы 5000 теңгелік бөтілкені жасыратын боламыз. Қай жерге дейсіздер ғой? Құрметті Дүрөңғарлық біздің телекөрермендер. Орталық алаңда жаңа жыл саябағына қарама-қарсы дәл осы сахнаның мына бір бұрышына қоямыз. Арнайы көрінбейді ау деген ниетпенен салып кеткелі отырмыз. Құрметті телекөрермендер, дәл осы бұрышқа біз арнайы ақшамызды жасырып кеттік. Біздің хабарымызды соңына дейін тамашалап, дәл осы жерден ақшаны тапқаннан кейін міндетті түрде төменде көрсетілген біздің Instagram әлеуметтік желіні белгілеп, мен Құдай қонақтың берген сыйын таптым деп айтып әлеуметтік желіге саласыздар өздеріңіздің. Және біз оны өзіміздің парақшамызда жариялаймыз. Жариялайтын боламыз. Жеңімпаз ретінде. Жасыңдар көп болсын. Бұйырсын.